Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, видеоны көрушілер, біріншісін сіздерге бірінші түсірген осы видеома байланысты берген бағаларыңызға, комментарийлеріңізге, пікірлеріңізге, қолдағандарыңызға үлкен алғысымды айтамын. Қазір енді ұбт-ға аз уақыт қалса да, уақыт тапшылығына байланысты өзімнің жұмыстарым бар, менің қолым босамады. Сол себепті уақыт тауып енді тағы бір видео түсірмек оймен осы видеоны қайтадан жасап отырмын. Сіздерге ұнайды деп ойлаймын және де бөлісулеріңізді сұраймын. Осындай пікірлеріңізді төменге жазып, бәлкім қатты немесе тез сөйлейтін болсам, ол нәрсені де маған ескертіп айтып жатқандарыңызға шынымен де рахмет айтамын. Себебі бұл мен үшін өсуіме, каналды жақсылап дамытуға, жастарға түсінікті түрде түсіндіруіме үлкен көмек береді. Жақсы уақыт созбай бастайық. Бүгінгі мен сіздермен талдағым келіп отырған сұрақтар бұл ОБТ-ның 2018 жылы келген жаз айындағы, әсіресе маусым айындағы келген ОБТ-ның сұрақтарын талдау бұйырса, осы алдағы бірнеше минуттың ішінде 30 сұрақты талдайтын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, дүниежүзі тарихының ОБТ-да келген нұсқасында бізде кішігірім оң жағында немесе сол жағында бірнеше нұсқаның, бір нұсқаның ішіндегі әртүрлі пәндердің бірігуіне байланысты шаршап орналасқан. Бірақ сіздерге арасында түсінікті болады деп ойлаймын. Енді парсы бірінші сұраққа келетін болсақ, парс тайпалар одағын күшейткен тайпа десек, патша десек, бізде ол кері деген патша. Қалғандардың ішіндегі ол патшалар, билеушілер ешқайсысы парсыға жатпайды. 11-12 ғасырда екінші сұрақта бізде Италия жеріндегі коммуна. Коммуна дегеніміз бізде қала мемлекеттер, өздері жеке тәуелсіз болған қалаларға байланысты. Ішінде тек Феррара деген қала жатады. Жалпы Италиядағы коммуна осы уақытта 11-12 ғасырларда болған коммуналарды айтатын болсақ, Феррарадан бөлек бізге белгілі Милан, Генуя, Флоренция, Венеция сияқты коммуна қалалар болған. Біліп жүрейік, Феррара келесі үшінші сұрақта 1526 жылы Әмір Темірдің шөбересі Бабыр шабуылдаған жер. Бабыр десек, бұл бізде бірден Үндістандағы ұлы Моғол мемлекеті бізде еске түсу керек. Демек 1526 жылы Бабыр жаулап алған жер Үндістан. Үндістан. 19-шы ғасыр 4-ші сұрақта екінші жартысында сипайлар көтерілісі болған ел бізде ол Қытай деген мемлекет. Сипахи деп шатастыратындар болады. Сипахилер деген бізде ол жалпы Үндістанның бөлік Қытай емес. Егер де сипай десек Қытай деп айтамыз. Ал сипахи десек Түркияға қатысты, Осман империясына қатысты сұрақ болады. Келесі сұрақ бізде 1842 жылы энергия сақтау және айналу заңын ашқан ғалым бізде Майер деген адам. Ал қалғандар жауаптарда бізде рентген сияқты адам бізде X-рейлерін ашқан Луи Пастер екпе ауруына қарсы бізде ойлап тапқан Фарадей бізде найзағай әміршісі деген жанында тырнақша ішінде атағы бар. Шығыс Азия елдерінің отаршылдарға жабық есік саясатын ұстануының негізгі себебі бізде Шығыс Азия, бұл Жапония, Корея, Қытай сияқты мемлекеттер негізінде әлбетте бұл жабық саясаты елді тоңатпау үшін бұл жерде логика е жауабы болады. Келесі оң жақта бізде 1907 жылы құрылған Антант әскери саяси одағы бізде белгілі. Бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан екі саяси блок болған. Біреуі Антант болса, екіншісі Үштік одақ. Үштік одақ 1900 емес 1822 жылы құрылған. Антанта 1907-те құрылған. Антантада бізде Ресей, Англия және де Франция деген мемлекеттер болған. Енді бұл жауапта бізде Ресей тұр. Жауапты біреу ғана сұрап тұр. Демек Ресей келеді.
Üçlü odak değil mi bərimizin? Avustra, Vengriya, Germania, İtalya. 1915 yılı kere sürak. Kupya şartı kese İran'da bölüsken elde 1915 diye desek bizde. Elbette bu resimin Ulubritanya. Ya. Kıtay'da Paris konferansiyasının adliyesi şeşimlerine karşı çıkan top kelesi. Bu bizde studentler. Studentler jatta balamız. 4 Mamır kozalısı. Негизинде осындай сұрақ келеді. Керісінше, келесі 10 сұрақта бізде Германиядағы үлкен мәтін сұрақ. Мәтін сұрақ қарайтын болсақ, ұлттық социалистік жұмыс партиясы өмір сүруде дейді. Мәтінге байланысты бойынша Германияда жаңа партия құру тыйым салынған заң қабылдаған себебін анықтаңыз. Бұл бізде негізінде диктаторлық тәртіпке байланысты, иә? Бұл әрине негізінде соғыстың алдын болған оқиға. Яғни екінші дүниежүзілік соғысқа дейінгі орнаған тәртіп, диктаторлық тәртіп. Келесі 11-ші сұрақ, 6-сының тақырына байланысты финикиялықтардың мифтік шығармасы десек, төменде келтірілген әртүрлі тарихи шығармалар бар мифтік әсіресе. Синухет деген Египетке қатысты асық тасушының дұлда басқа, тек қана Гильгамеш туралдысын десек, қос өзен мысалға ал мына жерде Вал Алиян деген осы финикалықтарға қатысты дастан. Жақсы ма? Түртіп алайық. Кейбіреуін білмесек. Келесі 12-ші сұрақ. 581 616 жылдары Қытайды басқарған әулет десек, жалпы Қытай әулеттеріне байланысты бұл Суй әулеті болады. Қытай әулеттерін басқарған реті бойынша бірінші Суй, 581 616, одан кейін Суйдан кейін бізде Тан болады. Қазақстан тарихында бізде Түргеш қағаны, Сұлу қағанның Сан империясына барып қайтқан туралы деректер бар. Осы Таң дегендер, яғни Суй, одан кейін Тан, тағы да одан кейін Сун, бірақ аяқ жағында не болады? Сун болады. Яғни Суй, Тан, Сун, одан кейін Юань, иә? Одан кейін Мин, одан кейін Цин. Цин деген білеміз 1644-тен 1912 жылға дейін өмір сүрген бізде әулеттер. Келесі, Фернан Магеллан жергілікті тұрғындармен қақтығыс кезінде осы аралда қаза тапты. Фернан Магеллан атақты бізде саяхатшы болған. Тынық мұхит арқылы бізде саяхат жасаған, сөйтіп Филиппин жерінде қаза тапқан, яғни тұрғындармен қақтығыс кезінде. Демек, Фернан Магеллан десек, F, яғни Филиппин деп жаттаңыздар. Атын басына байланысты өте оңай. 17-ші ғасырда бізде Қытай император бағындырған ел дейді. Енді Қытай императоры ол кезде осы уақытта қандай әулет өмір сүрді 12-ші сұраққа байланысты кішігірім байланыс бар. Цин империясы. Бұл уақытта Цин империясы билік еткен жылдар 1644 дедім, иә? Содан бастап 1020-шы ғасырдың басына дейін. Демек, Цин деген негізі манжурлар, иә? Моңғолдардың көшпелі тайпасы. Олар өздерінің ішінде тайпаларды бағындырып келген Моңғолия жеріндегі сол жаңағы ішкі Моңғолия жеріндегі негізінде жаулаушылық саясат жүргізген сол Цин императоры және Қытай императоры Моңғолия жерін бағындырған деп айтамыз. Қытай Халық Республикасын бірінші болып мойындаған мемлекет десек, бұған қараймыз. Қытай Халық Республикасы 1949-да құрылған. Қытай Халық Республикасы. Бұл Қытай Халық Республикасы негізінде коммунистік партия әрінге дейін, иә? Қазірге дейін, яғни сол уақытта құрылған кезде коммунистік партия болған. Демек енді коммунистік партия бұл уақытта қандай мемлекет болған бұл 20-шы ғасырда? Әлбетте ол коммунистік партия деген кезде ксро ның коммунистік билігі бірден мойындаған деп айтамыз. Яғни бұл жерде логика қалғандардың бәрі ешқандай коммунистерді қолдайтындай саясатта болмаған. Берлин трактаты келесі 16-шы сұрақта Румыния берілген жер дейді. Добруджа деп аталатын жер. Ал Ардаган Арс, Ардаган деген сияқты мысалы, Карс, Ардаган деген сияқты жерлер бұл бізде Ресейге берілген. Мысалы үшін, осы трактат бойынша, белгілі трактат. Румынияға берілген негізінде осы Добруджа деп аталатын жер. Келесі 1949 Германияның батыс жағында құрылған мемлекет. Батыс жағында десек, батыс десек, сізден батыс, иә? Батыс жағында құрылған мемлекет Германия Федеративтік Республикасы болады. Бұл сұрақтың жауабы ал ГФР, яғни ГДР деген бар, ол бізде шығыс жағын сәйкесінше бұл жерде Г
Кеңес Социалистік Республикасының үлкен ықпалымен құрылған. 49 жылдан бастап Германия екіге бөлінді деп айтамыз, иә. Яғни 90 жылға дейін екі мемлекет бөлек болды. Кейін қосылды. Келесі 18 сұрақта Ресей тарихында 1762-96 жылдар билік құрған патшайым. Десек бізде бұл сұрақтың жауабында бізде екінші Екатерина ғана келеді. А жауабы, иә. Келесі 19 сұрақ оң жағымызда. Афин егіншілерінің өмірі мен тұрмысы деген кезде мәтіннің барлығын оқудың қажеті жоқ. Бұл жерде не деп тұр? Афин егіншілері қарызын уақытылы төлемей, төлей алмаса қолданған шара десек, бұл жерде ешқандай гур, жыл, ешқандай жыл не жоқ. Аса бір қиыншылық жоқ. Бірден егістік жерін тартып алатын болған. Яғни А жауап келеді. Келесі 20 сұрақ. Мынау мәтінде ұзақ сөздер айтылған императорларға байланысты. Императорлардың ішінде мынау қараңыздар 605-615, иә, бұл уақытта бізде Суй әулеті билік құрған. Суй әулеті демек Қытай, иә. Атауына байланысты қараңыздар, аттар бізде көбінесе қытайлардың неше орысша айтқанда чипящий болады, иә, чипящий сөздермен келеді. Және де сөз аттарын соңғы мәрттерінде міндетті түрде бізде не болады? Не бұл мәкки знак, немесе бізде мынау жабық, иә, дауыстылар, дауыссыздар қолданылады. Сол себепті мына жерде қараймыз, тек қана Қытай келеді, иә. Келесі 15-ші ғасырда Еуропада құрылған белгілі университеттер 15-ші ғасырда осы сұрақ өте жиі келеді. Қай ортада болмасын, осы сұрақтың жауабы жаттап алсақ негізінде аса қиын емес. Б жауабы Париж, Е жауабы Болонья, және де бізде Оксфорд. Бұдан бөлек тағы да үшеуі бар, екеуі бар. Жаттап алсақ болады, бірден Париж, Болонья, Оксфорд, сосын кейін Прага и Краков. Прага, Краков жанында бар. Бірден жазып алып жаттап жүрсеңіз болады. Келесі Виктор Гюгоның шығармалары. Әрине бұл жерде бізде 22-ші сұрақта жауап Париж ана Құдай ана ғибадатханасы, және де ең жиі келетіні осы Күлегеш адам деген Гюгоның шығармасы. Келесі сұрақта латын поэзиясына байланысты Римнің атақты ақындары дейді, иә. Оған байланысты көбінесе мынау төменде келтірілген нұсқаларды Фарис, Эсхил, Эмпедокл, Цицерон, Пифагор деген сияқты адамдарды келтірген. Мысалы үшін кейбір адамдардың саласы ешқандай келмейді, мысалы ақындыққа. Оны біз Фарис, Пифагор сияқты математиктардан білеміз. Ал ақындарға байланысты айтқан кезде, әсіресе Римнің ақындарын, адамдарының аттары мынау тұйық мынау буынға байланысты келеді. Қазақ тілінде білеміз, иә, дауыссыз, дауысты дауыстан басталады, дауыссыздығы аяқталады. Яғни бізде келіп тұрған жаңағы мынау д жауабымен Ж, яғни Джи жауабы, иә. Келесі сұрақ Гомер поэмасы, атақты Илиада, Одиссей, яғни Е және Ф жауаптары. Аса қиын емес. Келесі 20-ші сұрақта бізде Чарльз Динкенс деген атақты ағылшын жазушысы болған, оның шығармалары Қилы кезең, Зомби мен ұлы және Суық үй деп аталады. Осыны жазып алыңыздар. Хет патшалығына байланысты ол мемлекет талқандаған мемлекет, ол жалғыз өз біреу ғана, ол Ассирия деген қазіргі Иран жерінде өмір сүрген орта ғасырлық Италия феодалдарының атаулары. Олар бізде вальвассорлар және де гранттар деп аталған. Жапония синакасе деген сословие жүйесі болған. Бізде төртеу, бұл жерде үшеуін сұрап сізден, иә, білеміз, сегіз жауапта болатын болса максимум үш жауап болады. Оның ішінде самурай бірінші келеді, шаруалар және де саудагерлер. Егіншілер тағы бар негізінде. Бұлар бірақ аса бұл жүйеде несі болмаған, абырой, яғни төменде болған сәл. Келесі 1970 жылы, 1974 жылдар Энтони Хит үкіметті басқарған деп десек, бұл мемлекет Ұлыбритания деген мемлекет премьер министр болған адам. Так, 30-шы сұрақ. Францияда 5-ші республика кезінде бізде билік құрған президенттер деген кезде бұл тек қана біреу келеді, өйткені республиканы президент біреу ғана басқарады. Бір жауап, иә, бұл жерде демек Шарль де Голль деп аталатын президенттің
ел құрған уақыты. Осымен міне бір нұсқан талдап шықтық. Егер видео ұнайтын болса, пікірлеріңізді, ойларыңызды астына жазыңыздар. Бағасын беріңіздер, бөлісіңіздер. Ұбытға дайындық жақсылап болу керек. Сол себепті де егер де ұнап жатса, тағы да қаласаңыздар видеолар түсіреміз. Керек болса тіпті анықтамалық құрал бар, марафон өткізсек болады. Әлбетте ол сіздердің қалауларыңызбен қалаған адам жазсын, сол арқылы тіркеліп марафон жасасақ болады. Аз уақыттың ішінде материалдар бере аламын. Әлбетте оның бәрі ақылы түрде. Ол жайында төменде комментарияға немесе жеке жазсаңыздар болады. Баршаңызға видеоны көргендеріңізге рахмет. Алдағы уақытта жүздескенше сау саламатта болыңыздар.